мемлекет башысы үкімет мүшелері мен депутаттардың жалақысына қатысты 5 жылдық мораторий жариялады. Меніңше қазіргі төленіп отырған айлық жеткілікті деп санаймын, деді президент. Есесіне қарулы күштер, құқық қорғау органдары, ұлттық қауіпсіздік қызметі, сыртқы барлау қызметі жұмысын жүйелеп, оларға жағдай жасау үшін жалақысын арттыруды тапсырды. Ішкі істер министрлігі мен ұлттық ұланның арнайы жасақтарының санын көбейту, жауынгерлік әзірлік деңгейін арттыру, қажетті арнайы көліктермен жабдықтау, барлық құқық қорғау органдарының арнайы жасақтары қызметкерлерінің жалақысын көтеру керек, деді президент. В принципе, я считаю, что заработные платы Үкімет мүшелерінің әкімдер мен депутаттардың жалақысы қоғамда көп сынға түсті. Меніңше жалақысы расымен өте жеткілікті деңгейде төленеді. Сондықтан 5 жылдық мораторий жариялауға толық негіз бар.